Сынарма балалар, математика сабағымызды бастаймыз. 19-ші сабақтың тақырыбы көп таңбалы санды бір таңбалы санға көбейту және бөлу. Бірінші мысалға қараймыз. Шарлардағы сандардың ішінен қима қағаздарда жазылған сандардың барлығын бөлуге болатын санды тауып, сәйкес теңдіктерді жаз дейді. 420 теңге кітаптар, 60 теңге. Бөлеміз 420-ны 60-қа 7 болады. 360-ты бөлеміз 60-қа, сонда 6 болады. 240 ғаламтор бөлеміз 60-қа 4. 120-ны бөлеміз 60-қа теңдігі 2 болады. Мұны осылай шарлардағы сандардың ішінен қима қағаздардан жазған барлық сандарды бөлуге болатын мүмкіндіктерін қарастырып шықтық. Енді балалар, мысал 3-ке қараймыз. Мысал 3-те жазбаша түрде түсіндіре отырып, есепте және тексер дейді. Мысал 3-те 112.342-ні көбейтеміз 2-ге. Сендер баған түрінде жаман параққа жазып, өздеріңді тексеріп көріңдер. 112.342-ні 2-ге көбейткен кезде 224.684 болады. Енді 233.231-ді көбейтеміз 3-ге. Теңдігі 699.693 болады. 444.103-ті көбейтеміз 2-ге. Теңдігі 88.206 болады. 313.021-ді 3-ке көбейтеміз. Теңдігін өзіміз шығарып тауып көрейік. 84.264-ті бөлеміз 2-ге. Теңдігі 42.132. 69.369-ды 3-ке бөлеміз. Теңдігі 23.123. 846.822-ні бөлеміз 2-ге. 423.411. 848.444-ті 4-ке бөліп, теңдігін шығарып көрейік. Мысал 5-ке қараймыз. Мысал 5-те қалдықпен бөлуді орында дейді. 129.336-ны 5-ке бөлеміз. Сол кезде 258.064 бір қалдық қалады екен. 97.833-ті бөлеміз 2-ге. 489.016 бір қалдық. 428.644-ті 5-ке бөлеміз. 82.728 4 қалдық қалады екен. 252.665-ті 2-ге бөлген кезде 126.336 бір қалдық қалады. 998.734-ті 5-ке бөлгенде 199.746 4 қалдық қалады. 444.848-ді 5-ке бөліп, теңдігін тауып, балалар өзіміз шығарып көрейік. Балалар, оқулықтағы мысал 6-ға қараймыз. Есепке сызба бойынша есепті сызба сызып, оны шығар дейді. N және M қалаларының арақашықтығы 309 километр. Осы қалалардан бір-біріне қарай 2 автокөлік шықты. Бірінші 108 километр, ал екіншісі 47 километр жүрді. Автокөліктердің бір-бірінен арақашықтығы қандай дейді. 309 азайту жақшаның ішінде 108 қосу 47. Жақшаның ішін орындап аламыз. 108-ге 47-ні қосқан кезде 155 болады. 309-дан 155-ті азайтамыз. Теңдігі 154 километр. Сонда автокөліктердің бір-бірінен арақашықтығы 154 километр екен. Енді балалар, мысал 7-ге қараймыз, теңдеулерді шеш дейді. 601.000 азайту U тең 24.121 көбейту 3 дейді. 601.000
601.000-ді жазамыз, азайту y. 24.121-ді 3-ге көбейтіп аламыз, сонда 72.363 болады. Y тең 601.000-нан 72.363-ті азайтамыз, сонда 528.637 шығады. Белгісі Y-іміз, сонда 528.637-ге тең. Енді теңдеуді тексеріп көрейік. 601.000-нан 528.637-ні азайтқан кезде 72.363 шығады. Яғни 24.121-ді 3-ге көбейткенде. Сонда теңдеудің оң жағы да, сол жағы да тең деген сөз. 72.363, 72.363. Енді келесі екінші теңдеуге қараймыз. 231.000 қосу 90.909 бөлу 3 дейді. 231 қосу x тең деп алып, 90.909-ды 3-ге бөліп аламыз, сонда 30.303 болады. Енді x тең 30.303-тен 231-ді азайтамыз. X-іміз 300.072-ге тең. Енді тексереміз. 231.000-ға қосамыз 300.072-ні, сонда 90.909-ды 3-ге бөлген кездегі теңдігі шығады. Тексереміз. 30.303, сонда теңдеудің оң жағда, сол жағда тең. Келесі 20 көбейту a тең 568 қосу 432. Ықшамдап аламыз. 20 көбейту a 568-гі жай теңдеуге өткізіп, 568-ге 432-ні қосқан кезде 1000 болады. Енді a тең 1000-ға 20-ны бөлеміз. Сонда белгісіз санымыз шығады. A тең 50-ге тең екен. Енді тексереміз. 20 көбейту белгісіз санымыз 50 еді. Тең 568 қосу 432. 20-ны 50-ге көбейтсек 1000, 568-ге 432-ні қоссақ 1000. Сонда теңдеудің оң жағы да, сол жағы да 1000-ға тең. Теңдеуіміз дұрыс. Енді ең соңғы 963 азайту x тең 900 азайту 579 теңдеуін балалар өзіміз шығарып көрейік. Мысал 8-ге қараймыз. Есепте өз мысалдарыңды құрастыр. Асында тәулік басталған кезден бастап түнгі 11 сағат 15 минутқа дейін, кешкі 6 сағат 45 минутқа дейін қанша уақыт өтті дейді. Әсінде жыл басталғаннан бері 4 ай өткен болса, онда қай ай және қай күн болатын күнтізбеден анықта. 6 ай 10 күн өтсе ше дейді. Енді асында бізде 11 сағат 15 минут түнгі уақыт, оған қосамыз 12 сағатты. Сонда 23 сағат 15 минут болады. Енді кешкі сағат 6 сағат 45 минутқа 12 сағатты қосамыз. Сол кезде 18 сағат 45 минут болады. Әсінде жылдың басынан бері 4 ай өтті дейді. Ол 1 мамыр. Ал жылдың басынан бері 6 ай 10 күн өтті. Ол 11 шілде. 9-шы тапсырмаға қараймыз. Тапсырманы орында. Қабырғасы 3 см және 6 см болатын тіктөртбұрышсыз. Тіктөртбұрышты 2 үшбұрышқа және 2 тіктөртбұрышқа бөлінетіндей етіп, 2 түзу сызық жүргіз. Қиылысу нүктелерін әріптермен белгілеп, форм фигуралардың атауын жаз дейді. Бізде 4 бұрыш бұл жерде A, V, F, E, F, Z, D болады. 3 бұрышымыз A, V, S, D, A-ға тең. 10-шы тапсырманы үй жұмысын аламыз. 13242-ні 2-ге көбейтеміз. Қосу 63297.
Сонда 13.242-ні 2-ге бөлсек 26.484, оған қосамыз 63.297, сонда теңдігі 89.781 болады. Осылай ары қарай есептерді шығарамыз, және қалдықпен бөлуді орында 84.845-ті 2-ге бөлгенде 42.422 бір қалдық қалады. Ары қарай есептерді өзіміз шығарып көрейік балалар.